Алматы облысында 10 мыңнан астам онкологиялық науқас диспансерлік есепте тұр. Қатерлі ісік белгілерін анықтап, халық денсаулығын тексеру мақсатында онкологиялық скринингке арналған жылжымалы медициналық кешен Шалғай ауылдарға жетті. Кешен сандық маммографиялық жабдықпен, ультрадыбыстық жүйемен және жоғары деңгейде зерттейтін компьютерлік томографпен жабдықталған. Бір айда дәрігерлер Кеген, Жамбыл және Ұйғыр аудандарында болып 400-ге жуық адамға тегін медициналық көмек көрсетті. Мамандардың айтуынша, тұрғындар қан қысымының жоғарылауы жүрек пен бүйрек аурулары мазалайды. Бұл Шалғай аудандарға үлкен көмек деп айтсам қателеспеймін. Себебі бұл Шалғай ауданнан науқастардың қалаға жетуі кейбір жағдайда қиындық туындатып жатады. Сондықтан да алғысымды білдіремін. Әзір өзім түсіп шықтым. Алла бұйырса, енді результатын ертең байқаймыз. Қалаға барғанша осы жақын арада осы жерлерде тексеріп мүмкіндік жібермеу керек осы.